Қайырлы ақшамлар, бүгін Қырмыжғалының 659 күні эфирде заман. Сіздер үшін студияда Шевкет Аматулаев чалышмақта. Қырым-татар халық лидерлері Түркия елбасшыларымен Қырым-татарларының вазиетіні музакире етелер. Мустафа Джемилев и Рифат Чубаров бүгін Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоган ве баш назир Ахмет Даутоғлы еле көрішелер. Түневін есе тышышлер назиры Мевлют Чаушоғлы еле Киев ве Анкара арасында құрылажақ ишбірлікні музакире еттілер. Қырым-татар халық лидерлері Түркия елбасшыларымен да насыл меселелеріні музакире етежеклеріні Рифат Чубаров АТР телеканалына açıkladı. Cumhurbaşkanıyla görüşümüz ve Sayın Başbakan'la Davutoğlu'nun görüşümüz elbette gene de Kırım'ın durumu, Kırım'ın geleceği, Kırım Tatar millet bugün bütün bu çeken ağırlıkları ve dünyanın birlikte Batı ülkelerinin, Amerika Koşma Ştatlarının, Kanada'nın birlikte bu Rusya'nın baskınlıklarına işte böyle ayak çalıp milletimiz kuruyende bizimdeki de diğer milletler de bekledikleri bu kolaylıkları nasıl tez meydana getirebiliriz. Борчухрак қасабасында 4 президент мектебіні консоль шіркеті құру бітірежек. Өткерілген тендерде Қырымның Рус Девлет Шура рейсі Константиновқа яқын олған шіркет еңді. Бұл мектеп иншаатыны та 1993 сенесі башлаған еді. Украина вақтында әрбір президент бұл мектепнің құрылышыны бітірмеге ишандыра еді. Кечкен сене ишандыру эстафетасыны Путин алды. Украинада 26 февраль күніне Қырым ишғаліне қаршылық күні кебі қайд етмеге істейлер. Информацион саясет назирінің месле әшісі Мене Джипар білдіргеніне көре, esas мақсат қырымлылар Рус ишғаліне қаршылық көстергеніне білдірмектір. Белі ки о вақыт Украина бірдемлігіні қорчалмақ үшін бенглернен инсанлар шықты. Esasен Қырым татарлар еді. Шымдейсе олған адеселер бойынша Рус таққатшылары онларнен жинайеті шашты ве Қырым татар активистлеріні апсте тұтып қабатлай. Ахмеджетте есе Қырымны запт еткен рус аскерлеріне мулайым инсанлар эйкеліні тікілежеклер. Ең гүзел лейханы енді белгіледілер. Финалда рус мимары Салават Щербаковның лейхасы еңді. Тұнчтан япылған эйкел 2 метрден біраз yüksекче олажақтыр. Украинада есе бұл басқыншыларны ешіл инсанлар деп адландыралар. Украина Юқары Шурасында бюджет музакересі башланды. Мемлекеттің esas малия весиқасыны Назир Наталья Яреська тақдим етті. Бұндан сон баш Назир Арсений Яценюк депутатларына музакереге давет етті. Бұне бері берги қанунларына деңіштірмелер декабрынан 24-не қадар көрсетілмек керек олғанны сеслендірді. Депутатлар есе мемнун дегел. Олар еминлер акимиет мақсус берги қанунларына көрсетілмек керек олған деңіштірмелеріні соза. Шу себептен бюджет музакересі де созыла біле. Халқара пара фонды білдіргенне көре, Юқары Шура берги қанунларына, әмді бюджетні елінің сонына қадар таздықламақ керектір. Об'єктивно ідеальних бюджетів ніколи немає і не буде. Але сподіваюсь, що бюджет 2016 року буде ефективним і справедливим в тому випадку, якщо український парламент сьогодні прийме рішення заслухати бюджет і до наступного четверга, як бюджет, так і необхідні закони для його виконання, в тому числі і податкові зміни, будуть доопрацьовані з вельмишановними членами парламенту. І на превеликий жаль, ми сьогодні знову тут через те, що уряд на чолі з прем'єр-міністром нас просто протягом року дурив, а ми це терпіли. Ми це терпіли заради того, щоб отримати бюджет і податкову реформу. А сьогодні ми отримуємо робочу групу, яка має за 5 днів зробити те, що треба було зробити за рік. Ми цим бюджетом точно знищуємо малий і середній бізнес. Ми цим бюджетом знищуємо малий і середній бізнес на селі. Ми цим бюджетом додумали знищити неіснуючу, практично якісну систему охорони здоров'я.
хто-небудь звернув увагу, що ми зараз розглядаємо законопроект про бюджет на неіснуючій податковій базі, на неіснуючих соціальних законах. У нас сьогодні в бюджеті 64 мільярда гривень в доходах поставлені без законів. Чого ми не подивилися і не побачили, що в цьому бюджеті скасовані всі залишки пільг, забрали вже все у дітей-сиріт, у самотніх мам, у пенсіонерів, забрали все. В цьому бюджеті не залишилося жодної соціальної підтримки. Найбільш проблемною частиною рішень є ваша податкова реформа. Її не можна трансформувати в тому вигляді, який ви підготували. І головний елемент, який дозволить знайти компроміс – заберіть руки від пенсіонерів. Не рухайте українських пенсіонерів, і ми знайдемо необхідні рішення. Украина қапаржылыққа қаршы органларына ишіні башламақ үшін ярым миллиард гривна керектір. 2016 сенесі бюджетіне пара қоймаға ұнытқанлар. Қатаны түзетмеге шандыралар. Тәпсилатлы жа біздің левқамызда. Қабарчылыққа қаршы прокуратурасында 42 прокурор çalışacak, оларның 12-сі енді іште кірішті. Ләкин прокуратура фаалиетіне пара айырылмаса, хадимлер стабиль шеклінде çalışып оламазлар. Ми всі пам'ятаємо неодноразові заяви політиків і державних службовців вищих про необхідність незалежного фінансування нашої прокуратури. Розпочали конкурс фактично на рядові прокурорські посади, і для багатьох, для більшості питання оплати праці, поєднане з справжнім бажанням досягти результатів, є надзвичайно важливим. І відсутність коштів може поставити під загрозу і саме власне проведення цього конкурсу, відібрання справжніх кваліфікованих порядних прокурорів в цю антикорупційну прокуратуру. Назар Холодницкий'nin sözlerine göre prokurorның ortağılığı tahminen 35.000 гривня olmalı. Bunun beraber koşma paralar da olmak gerek. Prokuratura ise gelecek yılın başında geniş türde çalışacak. Onun için kabarcılığa karşı komitet devlet bütçetinden 500 milyon гривнядан ziyade para belgiledi. Aynı böyle miktarda paranı onlar yukarı şurasından soracaklar. Bütün sermayeler aynı idarenin çalışmasına yollanılacak. Фінансування антикорупційного бюро в розмірі 495 мільйонів гривень, не менше. Бачите в бюджеті на наступний рік фінансування для антикорупційної спеціалізованої прокуратури в розмірі не менше 78 мільйонів гривень. Далі обов'язково зберегти встановлені законом заробітні плати в обох органах, для того, щоб ані в уряду, ані в інших інституцій не було жодної можливості впливати на нові антикорупційні органи прокуратури. Bugün parlament büdjetini kabul etmek gerek. Bundan son kabarcılığa karşı idaresinin gelecek işi belli olacak. Elvina Sedulaeva, İslam Pinka, Zaman, ATR. Қырымда Украинаның тижарет санайы палатасы çalışмақта. Бұл уақытта Украина халық депутаты Ирина Суслова білдірді. Оның сөздеріне көре Қырым işgal olunғанына бақмадан müesset çalışavi devlet бюджетіне берге айыра. Бұне бәрі Қырым мақсулатларыны Украина ішаретлерінен шығара. Досі на території Криму діє торгово-промислова палата України і її структурний підрозділ Автономної Республіки Крим, які фактично на товарах ставлять відповідні печатки і видають сертифікати про походження цих товарів, які згодом Російська Федерація розповсюджує і має збут у Європі. Ну і третє, це, зокрема, на підставі висновків, що були надані КНІСЕ, було встановлено про факт заподіяння шкоди державному бюджету України зі сторони торгово-промислової палати у сумі понад 32 мільйони гривень. Қырымда Русейден кетірілген 54 дизель генераторы іштен шықты. Крымэнерго оларына тамирлеп оламай. Müesse yolbaşçısı Viktor Plakeda білдіргеніне көре, тамир ішлеріне кечірмек үшін керекли мутихассылар жоқ екен. Белеки ярмадада ышық сондырывлері девам етмекте. Қырымға ядер силасына кетіргенлер бұл уақытта Қырым-татар халық лидері Мұстафа Джемилев білдірді. Оның сөздеріне көре, руслар Ялта живарында олған Қызылташ ядер анбарында тамирлеп ишлерін енді екінлегенлер. Бұл анбар 1994 сенесі Будапешт меморандумы имзаланған сон бошатылған еді. Евелісі Русия Мудафа Назиры Сергей Шойгу Русияның ядер күчлері азыр олғанын сеслендірген еді.
Аэрофлот Қырымға олған ава сеферлеріні паллаштыра. Шirket кележек сенеден билеттер фиатыны 2000 рублеге көтережек. Енді есе Москвадан Қырымға учмақ үшін 9,5 bin рубле азырламақ керектір. Шirket білдіргенне көре, евелсі олған фиатларнен олар зарарға чалышқанлар. В течение 20... Русия президенті Владимир Путин Түркия арасында кележекні көрмей. Бұ ақта ойыр сене өткерген матбуат конференциясы девамында сеслендірді. Мұне бері Түркия ве Америка Қошма Штатлары арасында ұрып түшірілген рус учағына қаршы аңлашма ола білгенні истисна етмей. Можно себе представить, что на каком-то уровне были договоренности о том, что мы здесь вот навернем российский самолет, а вы закройте глаза, что мы зайдем, так скажем, на территорию Ирака и оккупируем часть Ирака. Я не знаю, может быть, такой размен и был. Нам это неизвестно. Если кто-то в турецком руководстве решил лизнуть американцев в одно место, не знаю, правильно ли поступили или нет. Қырым сакеллері Путинні діңлемеге чықмадылар. Бұйық шерлер мерkezінде Путин өткерген матбуат конференциясыны көстермек үшін мобиль телевизор ерлештірділер. Русия президентіні діңлемеге кімсе топлашмады, тек бір қач инсан кечкенде тоқтап діңледі. 4 очень хороший показатель. Говорит о настроении людей, о том, что у них есть возможность планировать материнского капитала. Продолжили. Бүгінге бұл сонки хаберіміз еді сіздерге ей ақшамлар тілейміз, АТР-ден айрылмаңыз.